Армысыздар, құрметті Жансай арнасының көрермендері. Мен бүгінгі видеоны суға арнамақпын. Естеріңізде болса, мен осыдан бірнеше апта бұрын, 2 апта бұрын су ішіп артынан тілдің астына тұз салу арқылы қалай арықтауға болатыны жөнінде видео салған болатынмын. Көп ханымдардан бірнеше сұрақтар келді жекеме. Енді сол кісілердің сұрағына жауап беру арқылы осы видеомды бастамақпын. Яғни күніне аш қарынға таңертең ыстық су ішесіз. Мүмкіндігінше қайнамаған, қайнайын деп келатқан суды ең бастысы отырып, басындағы 3 жұтымды 3 деммен ішесіз, қалғанын өз қалағаныңызша ішесіз. Күнде азанда ыстық су, одан кейін күні бойы в течение дня 4 рет 250 мл-дан 4 рет су ішесіз. Яғни ол жылы су болу керек. Әр суды ішкеннен кейін сұқ саусағыңызды тұзға матырып, тіліңіздің астына саласыз. Ол тұз жүректі айнытпайтындай болуы шарт. Тұз салғаннан кейін суда, тамақта ішпейсіз, 15-20 минут өзіңізге, яғни ағзаңызға тыныштық бересіз. Ол тұз тілдің астындағы майда тамырлар арқылы еріп ағзаға өтеді. Яғни ағзаңыз тұзбен қамтамасыз етеді. Екінші тоқ ішекті тазалайды. Өзіңіз, яғни 2-3 күннен кейін байқайсыз, ағзада тазару жүреді. Яғни тоқ ішек тазарса, көп адамдарда экзема, аллергия, одан басқа тағы да көптеген аурулар болады, қан қысымы деген сияқты осының барлығы, яғни инсульт, инфаркттың барлығын алдын аласыз. Тоқ ішегіңіз тазарса, яғни деніңіз сауығады. Бұны күніне 5 мезгілден жасаңыз, 15 күн жасаңыз, демалыңыз. 1 ай, жарты ай демалыңыз, қайтадан 1 апта жасап қойыңыз. Яғни тоқ ішекті үнемі тазартуда ұстаңыз. Ең бастысы ағзаңызда тұз көбейіп кетпесін, соны қадағалауда ұстаңыз. Сұрақтарыңызға жауап бердім деп ойлаймын. Одан кейінгі келесі, яғни осы күнделікті біз тұрмыста пайдаланатын судың пайдасын, оның бар ғой, тек бізге Аллах тағаланың берген кішкентай, мысалы, күнделікті байқай бермейміз біз судың бізге қандай пайда беретін. Сол жайында айтпақпын. Суды бағана басында айтып кеттім, отырып ішесіздер. Ең басында 3 деммен, бисмиллахпен бастайсыздар. Су ішіп болғаннан кейін міндетті түрде әлхамдулиллаларыңызды айтыңыздар. Яғни асықпай ішілген су ағзаңыздағы бүткіл клеткаларыңызды сумен қамтамасыз етесіздер. Яғни бүткіл ағзаңыз сізге рахмет айтатын болады. Жансая, саған рахмет, сен бүгін сумен қамтамасыз еттің бізді деп, яғни бүткіл ағзаңыз, бүткіл клеткаңыз сізге рахмет айтатын болады. Әр су ішкен сайын бір ағзаларға су барады, 1-2 миды сумен қамтамасыз етесіз. Мысалы, көп аналар болады, жұмыссыз баламен үйде отырады. Мысалы, көп күйбең тіршілікпен, кітапты оқымайды, әйтеуір қонағы бар, баласы бар, ата-енесі бар, тіршілігі бар, өзіне көңіл бөлмейді. Дамуға, миды жұмыс етуге көңіл бөлмейміз. Яғни ми ұйықтап қалады екен. Ми кәдімгідей ұйқыға кетеді екен. Сол миды оятып, жұмысқа оны кәдімгідей миға тыныштық бермеуіміз керек біз негізінде. Өйткені мидың мүмкіндігі деген керемет. Миға тыныштық бермеуіміз керек. Ең бірінші миды сумен қамтамасыз етіп отыруымыз керек. Яғни сіз күніне аз ұрттамнан күні бойына 2-2,5 литр су ішетін болсаңыз, сіз миды сумен қамтамасыз етесіз. Яғни суға қанған ми, ол яғни оянады екен ми. Әйтпесе ми, жаңағыда миың кеуіп кеткен деген сияқты әңгімелер айтып жатады. Негізі бұның астары бар екен. Сондықтан суды үнемі үзбей ішіп жүріңіздер. Одан кейін су ішкен адамның ағзасында суы толық болады. Яғни су ішкеннен кейін тұз салатын болсаңыздар, ағзаларыңыздағы суды қамтамасыз етіп тұрасыздар. Ол сол үшін жасалынатын дүние. Тағы да ханымдар, мен сіздерге айта кететінім, судың сұрауы бар деген сөзге өте үлкен мән беріп қарауларыңыз керек. Мысалы, күнделікті жуынар кезде де, басқа кезде де суды үнемдеңіздер. Өйткені үнемдеу арқылы біз, яғни үлкен жетістіктерге жетеміз. Әр нәрсенің қадірін білуіміз керек. Су іше отырып денсаулықтың қадірін біліңіздер. Тыңдағандарыңызға рахмет. Лайк басып жазылып кетіңіздер.